Өте керемет жеңілдіктер болып жатыр. Тек қана азғантай количествосы міне. Таза размері. Таза размері 14-те 4,5 стропила, 15-те 5 деп келіп жатқан стропилдары 14-те 4,5. Бағасы 10-да 5-тің бағасымен бірдей берілетін бағасы 4 мың теңгеден болады. Міне. Смело любой жерден қарасаңдар болады, проблема жоқ. Даже 5-ке жақын қалыңдықтары. Тақтайлар полуобрезной келіп жатқан. Состояние идеальный міне. 110, 115-тен обрезной деп сатып жатқан тақтаймен бірдей міне, идеальный состояниесі. Тағы мына жерде 18 бағасы қымбат, 18 бағасы қымбаттау келіп тұр. 18 бағасы, мына 18, 18-де 5-тер міне. 18-де 5-тер бар. В общем, 14-те 4,5 ондық тақтайымен ғой. Әдемі бағамен келіп тұр. Тап қазіргі уақытта 4 мың теңге дейтін 10-да 5-тің дұрыс 10-да 5-тердің сатылып жатқан бағасы осы күнге дейінгі. Оған 15-те 5 деп сатылып жатқан ағаш мынау. Жұрттың бәрі 15-те 5 деп сатып жатыр, конкрет метрлікпен қарасаң.